Дүниежүзілік сауда ұйымы мен Еуразиялық экономикалық одақпен интеграция тұсында отандық бизнестің жүгі ауырламақ. Осыған орай Нұр Отан бизнеске қолдауды күшейтеді. Партия жанынан бүгін кәсіпкерлікті қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық кеңес құрылды. Кәсіпкерлердің бәсекеге қабілеттілігін арттырып, оларға жан-жақты қолдауды күшейту мақсатында осындай қадамға бардық, дейді Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек. Қоғамдық кеңеске мәжіліс депутаты Айгүл Соловьева жетекшілік етеді. Еліміз Еуразиялық экономикалық одаққа, дүниежүзілік сауда ұйымына қадам басқан бүгінде тарихи кезеңде, яғни отандық бизнестің алдынан жаңа нарық ашылған тұста, елбасы алға қойған ұлы мақсаттарға жетелейтін халықтық бес реформаны, нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыруға кәсіпкерлерді барша қоғамды жұмылдыру үшін кәсіпкерлікті қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық кеңесті құрып отырмыз.